Еліміздің сыртқы істер министрі Ерлан Ыдырысов, Біріккен ұлттар ұйымы бас хатшысының орынбасары, Еуропалық экономикалық комиссияның атқарушы хатшысы Кристиан Фрис Бахпен кездесті. Екі тарап Қазақстанның Еуропалық экономикалық комиссиямен өзара іс-қимылын әңгіме өзегіне айналдырды. Сыртқы істер министрі Қазақстанның Еуразиялық экономикалық комиссияның мамандандырылған комитеттерімен тығыз жұмыс істеуге мүдделі екендігін, өзара әріптестіктің жаңа бағыттарын дамытуға бар күш-жігерін салатындығын жеткізді. Екі жақ алдағы уақытта өңірлік энергетикалық жобаларды жүзеге асыру керектігінде атап өтті.